әзірге ел жаңалықтарынан бастай. қазақстанда коронавирустан көз жұмғандар саны көбеюі мүмкін бұл туралы денсаулық сақтау министрі мәлімдеді Сойдың айтуынша өңірлердегі кейбір инфекциялық ауруханаларда науқастарды емдейтін жатын орын толып қалған әсіресе нұрсұлтан шымкент қалалары ақтөбе ақмола және қызлорды облыстарында жағдай қиын бұған дейін үкіметте бірнеше рет есеп берген министр ковидке де оның жаңа штамына да дайын екен бірнеше рет айтқан болатын алайда қазіргі толқын өте ауыр сияқты қазақстанда бір тәулікте коронавирус жұқтырғандар саны 7200-ге жетті бұл министр цойдың пессимистік болжамындағы сандардан да асып кетті жағдай бақылаудан шығып бара аймақтардағы науқастарды жатқызатын орын 52 ға толған ал көз жұмғандардың 65 бес пайызы нұрсұлтан алматы шымкент қарағанды және атырау тұрғындары енді ол жерлерде екінші тамыздан бастап карантиндік шектеулер тағы қатаңдатылады будет приостановлена деятельность бұл өңірлерде меншік формасына қарамастан ашыққа қатыспайтын барлық кәсіпорындардың жұмысы тоқтатылады тек мемлекеттік органдар әкімдік денсаулық сақтау ұйымдары бұқаралық ақпарат құралдары мен азық түлік дүкендері ғана жұмыс істейді министрлік өкілдері қазақстандықтарды тағы карантиндік шектеулерді бұзбауға шақырды өңірлердегі мониторингтік топ жыл басынан екі жуық заңсыз той өткізу фактілерін тіркеген әрбір адамның қасына медицина немесе полицияның қызметкерлерін қою мүмкін емес кеше тек бір тәуліктің ішінде жүз үйде жаназа болып і жерлеу рәсімдері болды осы ковид инфекциясына байланысты ал егер сол адамдар екпе алғанда осы адамдар тірі қалатын ба еді сондықтан әрбір адамның жауапкершілігі жауапкершілігімен үм… Ө... түсіну керек той жасап басқа адамдардың өміріне қатер түсірмеу керек қызыл аймақтағы өңірлерде бизнес нысандарының жұмысы демалыс күндері толықтай тоқтады атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасының айтуынша ашық жобасына қатысу кезінде заң бұзғандарға бір аптадан кейін жеңілдік жасалып жұмыс істеу уақыты ұзартылуы мүмкін сейчас бизнес в принципе понимает ситуацию бизнес жағдайды түсініп отыр Я шығындар болады кәсіпкер ақшасын жоғалтып отырғанын да білеміз бірақ адамдар өліп жатқанда бұл ештеңе емес бір екі апта шыдау керек жағдай тұрақталған соң қалыпты режимге ораламыз министр алексей цой әр қазақстандықтың вакцина алғандығын мәлімдеді алайда әзірге екпе салғандар көбейіп жатса да орудың беті қайтпай тұр денсаулық сақтау министрі вакцинация науқанын тоқтатпау керек деп отыр ал бүгін қырғызстанға көмек ретінде 25 жиырма дозасын жіберген цой қазақстан өңірлерінде жетіспеушілік болмайды ай дейін аймақтарға препарат деді Келе ефирлер, оқиға орыннан сараптамалар журналистік зерттеулер түрлі репортаждар мұның барлығы информбюроның ютубтағы парақшасында тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар информбюроның ютubтағы парақшасына жазылыңыздар пікір білдіріңіздер лайк басыңыздар информбюро ақиқатын айтайық